И выходим. Мне... Мы... Так, е. Что делаем? Мы вот наша агитация. Наши... Е, вот нас я хочу разговаривать. Как? Почему не разрешено? Почему не разрешено? Народ, вот смотрите, продолжается преследование. Есть мы сгумал? Аскар Сембай. Аскар Сембай. Капитан Балисонар. Мы ничего не делаем. Разрешение. Сизе барма сиздерде арыш акиматтан уксат. Рұқсат үгіт насихатқа, онды қандай жазам бар? Үгіт насихат? Өзіміз, біз алға Қазақстан партияны, біз тіркелген партия ма? Тіркелген болса, біз немен үшін үгіт насихат жасаймыз? Е? Мәне? Е? Е? Түрмейм. Айт, айт, қаттырау айт. Омар Наби Максим. Капитан полиция, Омар Максим. Набиевич, капитан полиции. Алла Қазақстан партиясына қосылыңыздар. Ага, қосылыңыз біздің партияға. Это единственная оппозиционная партия. Мы все делаем в рамках закона. Нет, ваши руки мы не будем давать, потому что вы постоянно отнимаете. Вы в тот раз в воскресенье, когда у нас проходило, вы же забрали у нас листовки, переоделись при этом. Почему вы нас Қаранзар, Қаранзар. В чем причина? Скажите, по какой статье вы нас здесь задерживаете? По какой статье? В чем причина? Почему вы нас задерживаете? Айжан, Айжан, е. Мен масым Асқар. Акиматтан берген бармас, айтыңыздар. Ондай болмайды акиметтен. Біз митинг нетіп атқан жоқсыз. Мына парақтарды үгіт насихат шемберінде біз таратып отырмыз. Бұл заңды. Өткен екі жұма бойып біз... ненің керуен ненің парктың ішінде тұратқанбыз. Мынаның ішіне кірген жоқпыз. Осы жерде тұрмыз. Для выяснения обстоятельств поедем. Мы не нарушаем. Ау, так бізде документтеріміз жоқ. Аха, жүріңіздер. Документтеріміз жоқ. Неге мені ғана ұстап? Жоқ, бәрін. Жоқ, отырыңыз. Жоқ. Мына телефонды ұшырсаңыз. Міне, қараңыз. Сегодня 21-е. Июля. Вот наших четырех ребят задержали за то, что они раздавали листовки Алга Казахстан. Агитационные листовки. Так. Прямой эфир или видео? Я сделал видео, а Марат прямой эфир. Я уже снимаю. Давай, Марат уже снимает. Нет, давайте нас. Види. Да. Нормально, нормально, давай. Это ребята хотят снять. Для правозащитников. Ну, говори, говори. Алайнда Казахм, бүгін міне бізді сағат жетіде ұстады, тұлпардың алдынан ұстап, міне екі сағаттан артық осында болдық. Шын айтса, ұстап бізде тергеу сұрақтар қойып, сол тергеу хаттамасын толтырды. Міне біздің белсенділердің төртеуміз ұстады, сол төртеумізден екеуміз, Мерек екеуміз бір кабинетте болдық. Міне Алмаз бен Айжандар басқа жерде болды. Айтарлығым, қазағым, мына жаңа Қазақстан деген көрдіңіздер ме? Ешқандай негізсіз бізді ұстап алып келді. Ешқандай негізсіз. Бар айбымыз сол нені парақшаны таратқан. Бүгінгі күнде насихатты, үгіт насихат жасамай, қалай біз партияны тіркеуге нетеміз? Қалай біз өз жағымызды, жақтастарымызды қалымдатып жақтастарымызды өзіміз саяси партиямызға қосамыз. Міне сол қазағым. Рахмет сіздерге қолдау көрсетіп міне белсенділер келіп отыр. Сол айтарлығым. Ары қарай осы жұмы үгіт насихатты тоқтатпа, ары қарай жылжытай. Қайырлы түн, құрметті отандастар. Бүгін біз үгіт насихат қағаздарын таратқанда бізді тұлпардың қасында ұстап алып кетті. Осында Бостандық Байконурский РОВД-ға допрос жасады. Енді өздері айтады, біз ешқандай заң бұзушылық істемейміз, бірақ өздерін істеп отырған сіз көріп отырсыз. Заңды қалай бұзады, олар Тоқаев бір неде айтқанда айтты. Біздің, что мы имеем право, да, что каждый сейчас может создавать политические партии. Но нас задержали за то, что мы
раздавали листовки, и как тогда нам регистрировать свою партию, и как тогда мы будем набирать число наших сторонников, если о нашей партии никто не будет знать, и если нас будут так забирать, и наши листовки будут забирать, как в тот раз они делали на набережной. Поэтому мы сегодня совсем в других местах вышли с нашими листовками, но нас задержали незаконно. Мы считаем, что это все незаконно. По статье 489, часть 10, на нас хотят наложить штраф в размере 150 тысяч. И если, конечно, мы согласны, как они говорят, тогда в течение 7 дней мы можем оплатить там через Каспий или этот... Слишком долго. Надо Сильно. Коротко, чуть-чуть. Наш да. Много не нужно. Это мы сейчас не агитируете, а вы просто... Мінекі, сіздер, тағыда бүгін көздерін жетіп атыр, тағыда бізді алып кетті. Біз жаңа листовканы таратып, уже біз өзіміз кетін жатқамыз, бәрін таратып болып, е. Өйткені көріпсіздер, жүйені қандай екен. Сондықтан, е, сіздер өзіңіз ойласаңыздар да болады. Егер де біз қағаз таратып, адамдарға үгіт жүргізбесек, партияны ол қалай біледі? Сол себептен бізге халық көрсін, халық білсін деп осы листовкаға таратып. Міне, үкіметтің қандай екенін өздеріңіз тағы да көздеріңіз жеткенде, бәріміздің тағы көзіміз жетті. Міне, енді шығып жатырмыз. Қасымыздағы Айжан апа мен Алмасқа сендер тараттыңдар деп штраф жазып беріп жатыр. Айыппұл, иә. Тараттыңдар деп көрдіңіздер ме қалай екенін? Вот такой жаңа Қазақстан. Бұл көпсіздер ғой, иә. Бермейік, алға тек қана шындық біз жақта. Я Матаев Алмас. Сегодня мы раздавали листовки, и как вот видите, нам выписали штраф, но этот штраф как бы он, мы не согласны с этим, и соответственно мы должны написать обжалование. Ну, конечно, мы надеемся, что обжалование наше примут, а если нет, то я думаю, это незаконно. То, что нас задержали вообще, я не понимаю, почему нас задержали. Не вижу никакого смысла то, что говорил Токаев о том, что новый Казахстан, о том, что свободный Казахстан. Вот репрессии у нас так и продолжаются. Не вижу никакого там. Мы все по закону делали. Как нам получается людей собирать, если не агитировать, не раздавать листовки? Осымен аяқтаймыз эфирді. Так, да, бір қайта алып кетейін. Да. Это что, вот это вот и все будет? Да. Видео. Да. Бүгін бізді белсенділер Алға Қазақстан партиясына үгіттеп парақшаларды үлестірді. Сол үшін оларды ұстап алып, РОВД-ға алып барып, екеуіне 50 МРП-ден 150 мыңнан штраф берді. Біз оған қарсымыз. Рахмет қарағандарыңызға бәріне. Қолдандыр Алға Қазақстан партиясын.